Ассаламу алейкум, құрметті Тойдуман арнасының көрермендері. Мен Нұржан Керменбаев, және де Әбдіжаппар Әлқожа. Екеуміз қазір жаңадан бір жаңа бір ойын бастаймыз, ойнаймыз. Жазбаша деген. Жазбаша деп аталады. Бастаймыз. Ойнап көрейік. Лиза Құрмантаева машиналарының нөмірінде өздерінің есімдерінің бастапқы үш әріптерін жазып қойыпты. Машиналарының дегеніне қарағанда бұл топ. Олма қызы менің ойыма бір бейнебаян келіп отыр, бірақ мен қателесіп қалдым. Ары қарай тыңдаймыз ба, бір пікір тыңдайық? Тағы пікір тыңдайық. Гүлайым Ақтолқын. Ән керемет, бірақ клип үшін дизлайк. Сол баяғы қымбат көлік, әдемі қыз. Бұл мақтаншақтықтың белгісі. Қазіргі кризис кезінде мұндай мақтаншақтық ақшалары тамақтан артылмайтын қарапайым адамдарға жағымсыз әсер қалдырады. Қымбат көлік. Әдемі мақтанған бірі болып тұр ма? Әдемі бір мақтанған бірі болып тұр арасында. Біреуде айтуға да ұялып қалдық қой. Қыз дейді. Мен қыздар деп ойлағанмын негізінде. Бір топ қыздардан құралған топ па деп ойлағанмын. Қазір ол топ қателеспесем кеше ғана Гәкку менің ойыма келіп отырған. Қоштасып кеткен группа деп мен сөйтіп ойладым. Мен де солай ойлағам. Сол топ болып қалуы мүмкін. Ары қарай тыңдаймыз ба, бірақ пікірді? Тағы бір пікір болса тыңдайық. Аян Икин. Альмира Ахатова, Мисс Казахстан 2016. Дым қатты шық па бейнебаянға. Солай сияқты ғой негізінде. Сонда сен? Өйткені бүйтпейт әдемі көліктер. Ахатованың ойнаған бейнебаянын көрмеппін негізі. Мен. Өкінішке орай мен ол кісінің мүлдем танымайды да екен негізі. Кішігім ұяттау болып қалды негізі. Мен инстаграм арқылы ғана танимын. Мистерді жиі оқитын болып тұрсыз осында. Оқымаймын және оқытылам деген сияқты. Бірге бір-бірімізді оқимыз дейсің ғой. Мейлі. Осын мосын таппады ғой негізі. Ары қарай тыңдайық, кеттік. Төртінші пікір. Талғат Пысырманов. Базар жоқ жігіттер. Әндеріңді тыңдап баяғы махаббатым есіме түсіп кетті. Жігіттер болып шықты ма? Қыздар емес жігіттер болып шықты ма? Не болып кетті өзі? Мүмкін жігіттерден құралған топ шығар, өйткені әдемі ән жігіттер деп тұрды, бірақ қыздар түскен де. Енді жаңағы комментарияға байланысты. Тағы бір пікірін тыңдап көрейік. Иә, тағы бір пікір болса. Көрейік. Жақайымның баласы. Күзге ұқсаған көктем едің, түсініксіз кеткен едің. Күзге ұқсаған көктем едің. Кім айтатын? Түсі? Жігіттер квартеті. Солай шығар онда. Мен біле алмадым. Сен мені кінәлама деген өлең. Сен мені кінәлама, кінәлама, кінәлама мені. Сезімдер сыналама, сыналама, махаббат өткенде. Мінекей жазбаша, қой? Жазбаша ба? Жазбаша аттың ойынымыздың алғашқысы ойнадық. Жасау, сау болыңыздар. Артық кемшілігіміз болса, айып етпеңіздер. Барымыз болса.